15 март күні Республика вирусология институты лабораториясында Францияда болып қайтқан өзбекстанлық бір нафар фұқарада коронавирус инфекциясы анықланды. Хозырда эпидемиологик текшіру ва кесәлікні тарқалып кетмаслігі үшін профилактик чора тадбірлер олып барылмақта. Дастурымыз орқалы хабар бергеніміздек, бүгін Өзбекстан Республикасы бош вазыры Абдулла Арипов басшылығындағы коронавирус инфекциясының тарқалышына алдын алыш ва тәлім мұсасаларда санитария эпидемиологик осойыштәлігіні тәмінләш жүзастан Республика мақсус комиссиясы йығылышы болып өтті. Онда коронавируске қаршы комплекс чора тадбірлер мұхакема қылынып, мұтасадды идаралар масулларге амалге ашырлайотган профилактик ішларны күчәйтіріш, кесәлікнің тарқалышыға йол қоймаслық білан боғылық топшырықлар берілді. 16 марттан Өзбекстанның чет ел дәулетлер білан барча авиа ва автомобил қатнулары тоқтатылады. Йығылышта Өзбекстанда Навроз умумхалқ сайлары өткізілмаслығы малым қылынды. Шыныңдек оммави марасымлар, улақ көпкері, кураш ва башқа адамлар көп топланадыған тадбірлер вақтынча бекор қылынышы айтылды. Коронавирус сабап Өзбекстандагы барча оли талым осысылары талабалары, мактаб оқучылары ва мактабкече талым ташкилотлары тарбиялануучыларыга 16 марттан татыл берілады. Халық талымы вазырлыгының расми білдірішчі мактабларда татыл қылынышы талым осысыларда санитария, эпидемиологик, осойыштәлікні тәмінләш хамда оқучы ва оқытучыларының соғылығыны химойеләш мақсадыда елон қылынмақта. Шу билан бирга оқувчилар таътил пайтида билим олишлари учун Ўзбекистон миллий телерадио компаниясы таркибидаги телеканаллар билан бирга оқув дастурларида режалаштирилган дарс машғулотларини телевизион эфирга узатиш учун видео дарслар тасвирга олинади ҳамда эфир вақтлари ажратади. Телевизион видео дарс машғулотларини тайёрлаш ва уни тасвирга олиш бўйича соҳа ходимларидан иборат ташкилий ижодий гуруҳ тузилади. Видео дарслар Халқ таълими вазирлигининг ижтимоий тармоқлардаги каналлар ва расмий веб-сайтларда электрон ахборот порталлары онлайн мактаб орқали ҳам намоиш этиб орилади. Шуningdek, комиссияның топшырығыға көра мактабларда тозалик ва дезинфекция тадбирлари күчәйтирилади. Таълим муассасаларидаги тиббиёт хоналарини заруриy тиббий асбоб-ускуналар, зарарсизландирувчи vositalar ҳамда дори-дармонлар билан таъминланади.